Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгін сіздермен 4-ші сыныптың 4-ші тоқсанға арналған ғарышқа саяхат ортақ тақырыбы бойынша жиынтық бағалауды жасаймыз. Біріншіден, бірінші тапсырманы қарайық. Бұл тапсырма мәтінді тыңда, тапсырмаларды орында. Бірінші мәтінді толық оқып шығайық. Ай жерге ең жақын орналасқан суық аспан денесі. Ол өзінен жарық шығармайды. Айға күн сәулесі түседі. Сондықтан ол жарқырап тұрады. Ай жерден әлде қайда кіші. Ай өте үлкен және жарық. Сондықтан ол әрқашан адамдарды қызықтырады. 1969 жылы Айға алғаш рет ғарышкерлер барды. Айда олардың іздері әлі сақталған. Себебі Айда іздерді жоятын жел де да жоқ. Айда өмір сүруге болмайды, өйткені онда ауа жоқ. Бірақ адамдар болашақта Айға үй салып өмір сүруді армандайды. Жақсы, енді мәтін бойынша тақырыпты көрейік. Бірінші, адамдар Айға неліктен қызығады? Енді мына жерде мәтінде тұр, иә? Ай өте үлкен және жарық. Сондықтан ол әрқашан адамдарды қызықтырады. Олай болса, бұл жерге жауабын жазып қоямыз. Ай өте үлкен және жарық. Мынаны мен жасылмен белгілеп кетейін. Келесі, мәтін бойынша сөйлемдерді толықтыр. Жақсы. Айға, мына жерге бос орынға сөз қоюымыз керек, түседі, сондықтан ол жарқырап тұрады. Енді біз мәтіннен баяндауыштарды іздейміз, осы баяндауыштарды. Сонда жауабын тауып аламыз. Міне, жарқырап тұрады, түседі дейді. Енді мына жерде қандай сөз бізге керек екен? Күн сәулесі деген сөз керек екен. Олай болса, осы жерге дұрыс жауабын қоямыз. Күн сәулесі. Күн сәулесі. Келесі, айдағы іздер жойылмайды. Себебі, ал іздейік себебін. Айдағы іздер жоғалмайды, яғни айдағы іздер әлі сақталған. Себебі, айда іздерді жоятын жел де, су да жоқ. Олай болса, себебін осы жерге жазамыз. Неге бұл бізде дұрыс жауап болып есептеледі? Жасылмен белгілеп қояйын. Келесі, берілген сөздерге қарама-қарсы мағыналы сөздерді тауып айт. Оларды қатыстырып, күн жүйесі тақырыбына сөйлейді. Жақсы, олай болатын болса, бірінші біз қарама-қарсы мәндегі сөздерді жазып алайық. Берілген сөздерге қарама-қарсы мағыналы сөздерді тауып жазамыз. Жақын, алыс, тірі, ұсақ, суық, ыстық, бұрынғы, қазіргі, үлкен, кіші. Енді осы сөздерді қатыстыра отырып, күн жүйесі тақырыбына мәтін дайындаймыз. Мінекей бізде мәтін, қазір оқимыз. Күн жүйесі күнді айнала қозғалатын аспан денелерінің жиынтығы. Күн жүйесінде ішкі планеталар мен сыртқы планеталарға жүктелген 8 планета бар. Меркурий, Венера, Жер, Марс, Юпитер, Сатурн, Уран, Нептун. Ішкі планеталар Меркурий, Венера, Жер және Марс. Сыртқы планеталар Юпитер, Сатурн, Уран және Нептун. Күнге ең жақын әрі кіші планета Меркурий. Ең алыс планета Нептун. Ең үлкен планета Юпитер. Уран
күн жүйесіндегі ең суық планета, ал Венера ең ыстық планета. Неге осылайша? Берілген сөздерді қатыстыра отырып мәтін құрадық. Енді осы мәтінді оқып мазмұнын айтып беру керексің.